Елімізде коронавирус жұқтырған медицина қызметкерлерінің саны 423-ке жетті. Оның тең жартысынан астамы алматылық дәрігерлер. Алматыда сондай-ақ ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі академиясының 54 курсантынан коронавирус анықталды. Бастапқыда індет 14 курсанттан шыққан. Кейін төтенше жағдай үшін жұмылдырылған 150 курсанттың 3-тен 1-іне COVID жұққаны анықталды. Елімізде COVID-19 індетін жұқтырып алған дәрігерлердің жартысынан көбін құрайтын Алматыда бүгін тағы 17 медицина қызметкерінен вирус анықталды. Оның біреуі жедел жәрдем қызметкері, оны 12-ші аурухана, екеуі 7-ші аурухана, екеуі 12-ші қалалық емхананың медицина қызметкерлері. Көпбейінді клиникалық аурухана қызметкерлерін қосқанда жалпы саны Алматыда 234 медицина қызметкерлерінен COVID-19 анықталды. Алматы көпбейінді клиникалық аурухасының 2 қызметкері және оқшаулау аймағындағы вирусы бар адаммен байланыста болған 44 адам, оның 21-інде жедел респираторлық инфекцияның пневмонияның белгілері бар. Сондай-ақ осы аптаның басында 18 курсанты COVID-19 індетін жұқтырған ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызмет академиясының тағы 36 курсантынан инфекция анықталыпты. Ауырған, ауру жұқтырған 54 курсанттың барлығы да қазірде инфекциялық ауруханаларымызға жатқызылған. Барлықтарының жағдайы бүгін таңда қанағаттандырлық. Бекітілген клиникалық протоколдың қаулының шеңберінде өздерін емдомдарын алуда. Айта кету керек, бүгін елімізде коронавирустан жазылып шыққан адамдардың саны 347-ге жетті. Бүгін Алматы қаласында 12 науқас ем алып, ауруханадан шығарылса, оның 8-і медицина қызметкері. Ирина Савичанқызы, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.